Мектептердегі ас мәзірі қандай болмақ, оны кім дайындайды, сапасын кім тексереді? Жаңа оқу жылында Жамбыл облысы 100 мыңнан аса баланы тегін тамақтандырады. Оның 70 мыңы бастауыш сынып оқушысы. Қалғаны көпбалалы және мұқтаж отбасылар екен. Енді осы балаларға арналған астың мәзірі жөнде тілшіміз айтсын. Жамбыл облысының мектептерінде жаңа оқу жылына деген дайындық аяқталып қалды. Оның ішінде балаларды тамақтандыруға баса көңіл бөлінген. Қазір аспаздар ас мәзірін пысықтап жатыр. Мысалы, Ғани Кәрімов 10 жылдан бері мектеп асханасы саласында жұмыс істеп келеді. Оның айтуынша, бұл кәсіпте ең алдымен азық-түліктің сапасына мән берген жөн. Меню разрабатывается. Ас мәзірі білім басқармасымен санитарлық эпидемиологиялық мамандармен жасалады. Биыл баға өзгермейді. Сол күйі 500 теңге болып қалды. Тез бұзылатын өнімдерді күнбе-күн сатып аламыз. Бір апталық ас мәзіріне сүт өнімдері, балық, ет, жеміс-жидек, бал, кондитерлік өнімдермен шырын кіреді. Әр тағамның құнарлылығын диетологтар тексереді, дейді инженер-технолог Людмила Кузенкова. Салаттар 50 граммнан, ет 40 грамм, қоспасы 100 грамм. Қуырылған тағамдар газдалған сусындар мен фастфудқа тыйым салынған. Оқушылардың ас мәзірін білім басқармасы жанынан құрылған ведомствоаралық сарапшылар комиссиясы тексереді. Одан бөлек әр мектепте арнайы топтар жұмыс істейді. С участием представителей попечительского совета. Оған қамқоршылық кеңес, ата-аналар комитеті, мектеп әкімшілігі мен медициналық пункт қызметкерлері кіреді. Олар сатып алынған азық-түліктің сапасын қадағалайды. Өңірде балаларды тегін тамақтандыру үшін 9,5 миллиард теңге бөлінген. Жауапты мамандар мектеп асханаларында ешқандай мәселе туындамайды деп сендіріп отыр. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Бақытжан Бапаев, Елдар Байділда, Тараз, 24 KZ.